ана олы қуаныш сыйлаған ұл. Серік Қонақбаев финалға шықты. Содан финал болайын деп жатыр. Енді бесікті қойып қойғам. Ой, қасыма төрге әдемілеп бекзат жатыр онда. Сөйтіп боксты көріп жатырмыз финалды. Сөйтсем Серікті ұрып қояды ғой, енді ұрып таяқ жеп қалып жатыр. Соған жүрегім ауырып айқайлап, төрде отырған адам телевизордың алдына келіп отырып алғам ғой, жылап отырмын. Серік жеңіліп қалды. Сонда еңіреп жылап отырмын. Сөйтсем Бекзат та қосылып жылап жатыр екен. Сөйтсем жаңағы папамыз айтады ғой, қойшы ей, жеңілсе жеңілді де енді күміс медаль алды. Қарасай анау Бекзат жылап жатыр балаң дейді ғой, тиісе қоя берші, жыласа қазір түу деп қасына келіп жаңағы баламды айналып толғанып жатып енді айтқан әңгімем бар. Ой жаным ау, менің осы Бекзатым құдай қаласа бір алтын медальді алып бір қазақты қуантатын жеңімпаз болады әлі, қарайсың әлі, анау Серік жеңіліп қалды, қазақтың қандай керемет жігіттері осы деп жеңіліп қалады деп жылаған әдетім нем бар енді, кезім болған. 20 жыл иә, анасының емірене айтқан арманы арада тура 20 жыл өткенде орындалды. 1980 жылы Мәскеу төрінде Серік Қонақбаевтың қолы жетпеген олимпиада алтынын 2000 жылы Сидней шаршалаңында Бекзат Саттарханов қоржынға салды. Тарихи жеңіс, қазақ елі 20 жыл күткен жеңіс 20 жастағы балаң жігіттің қолынан келеді деп ешкім де ойлаған жоқ. Тек ана жүрегі ғана сезді. Бауыр еті баласының олимп шыңын бағындыратынына сенді. Жасындай жарқылдаған құлыны көрмеуге келмес қысқа ғұмырында өр рухты қазақ ұлтының айбынын асырып абыройын тасытып кетті. Мынау олимпиада, олимпиаданың алтын медалі, Сидней олимпиадасының. Мінекей келіп бірінші мамасының мойнына тақты Алматыда. Назарбаевтың да мойнында тағылды осы алтын медалі. Иә, ең соңғы жүлдесі мынау, мінекей соның бас аяғы 5 жылда болды. Барыс ордені бірінші дәрежелі. Бірінші дәрежелі барыс ордені мынау. Бірінші тұңғыш иегері Бекзат болды. Екінші Ольга Шишигина, үшінші Ермахан. Бекзаттың бойында әкенің қаны мен ананың сүтімен дарыған дара таланты бозбала шағында байқалды. 15 жасында бокс үйірмесінің табалдырығын аттап, бар болғаны 5 жылдың ішінде олимпиада чемпионы атану екінің біріне, тіпті жүздің біріне де бұйыра бермейтін бақ. Сол бақ қасиетті Түркістанда туып өскен Бекзаттың басына қонды. Бекзат Сейілханұлы Саттарханов 1980 жылы сәуірдің 4-ті күні оңтүстік Қазақстан облысы киелі Түркістан қаласында Сейілхан мен Сырлыкүл отбасында дүниеге келді. Қазақ қандары жатқан қасиетті топырақта туған Бекзаттың жарық дүние есігін ашуының өзі ерекше болыпты. Медбике болып қызмет атқаратын анасы Сырлыкүл денсаулығы сыр берсе де бойына біткен баладан бас тартпай, өз әріптестерінің кеңесіне құлақ аспайды. Анасының құрсағында қазақтың болашақ батыры жатқанын кім білсін ол кезде. Маған негізі босануға болмайды деп категорически запрет еткен. Бірақ енді біз ол уақытта қазақи адамдармыз ғой, енді бірде тыңдамай қоямыз докторлардың айтқанын, сөйтіп тыңдамауға тура келген. Ойбай, өлесің, сені Шымкентке жібереміз, Алматыға жібереміз, бүйтеміз, өліп қаласың дейді. Жоқ апай, өзің өліп қалайшы, мен сізге жазып берейін, бірақ мен осы баланы босанамын. Енді осымен бірге өліп кетсем, өзіме өзім ризамын деп тілхат жазып беріп, жәлдегі карточканың ішінде әлі сақтаулы ол хаттар. Сөйтіп сол Бекзатты учетқа тұрайын деп жатыр, мен сонда Бекзатқа 6,5 ай болған. Сонда бір акушерка орыс апай болатын, Раиса Ефимовна дейтін едік. Сол кісі жәлдегі құлаққа қойып тыңдайтын ұшник деген болады, ол уақытта сонымен тыңдап жатыр ғой. Сонда айтқан әңгімесі бар еді. Ой, Соня дейді, там еще один Сейілхан лежит дейді. Енді бала ғой енді. Бірақ дейді, жүрегі өзгеше мына бала дейді да.
сердцебиениесі тура бір арыстанның жүрегіндей соғып тұр, бір керемет бір бала жатыр дейді ғой жаңағы дейді. Онда алты жарым ай уақыт Бекзатқа. Сөйтіп жүріп енді Бекзат дүниеге келді. Ол келгеннің өзінде де бір маңдайында мен пайда болып туылды. Бір қасиет қой деп ойлаймын, мен өзімді соның бәрі қасиет екен ғой деп. Десе де Саттархановтар отбасында көл көсір қуаныш пен сары уайым қатар жүрді. Бесіктегі баласы қайта-қайта ауырып, ата-анасын күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырды. Алты жарым ай кезінде ауырды, кішкентай кезінде. Сөйтіп алты күн ес-түсіз комада жатқан Бекзат, содан жа педиатрларымыз күні көріп қалады деп айтады екен. Өйткені білмейді ғой енді. Содан Бекзатты папасына бүгін түннен қалмайды, өліп қалады дейді. Соған ал енді мен оны өледі демеймін, бұл аман есен қалады деймін, сағат сайын ұғанын салам жаңа балама. Сосын жетінші күн болып жатыр, түнде сағат екілерде маңдай қолым маңдайында жатады, ұйықтамаймын. Бір температурасы көтеріліп келген сияқты болды өзіме. Тұрып алып ана ол уақытта андай атына разы ешбір жоқ, біз қайнатамыз оған оны күнде. Сол қайнатып қойдым ау деп ойладым енді. Сөйттім да балама ұқас алдым ғой енді. Сөйтіп азанда тұрсам, күн шығып келе жатыр екен, бетіп қарасам, Бекзатым ояу жатыр, көзін ашып. Ой, Бекзатым оянды деп, жәлдегі қолыма алып, көтеріп алып, ана екі қолымды жамбасына салып етсем, ана жамбасы ісіп кеткен ғой, дәп болып тұр. Сөйтсем, бір апта жатқан жоқ, одан емес енді. Сол ең соңғы салған ұқалым абсцесс болған ғой менің. Қайнатылмаған екен де, әбден шаршағам, соның қайнатқанын білмей салғам, сөйтсем оны абсцесс жасағам ғой. Содан жаңа докторлар шулайды ғой, енді абсцесс жасаған экстренне беруіміз керек, кім жасады дейді, өзім жасадым деймін ғой. Содан жаңа Бекзаттың бір күліп айтатын әңгімесі бар. Мама, мені егер жоғалып кететіндей жағдай болсам, көп балалардың ішінен мені тауып аласыз дейтін, өйткені сол рубец қалды да сол жерінде. Тыртық болып рубец қалған. Сөйтіп ол Бекзат алты күн комада жатып, әйтеуір Алла тағалам 20 жыл өмір беріп тастап кеткен екен ғой деп. Жатырында жатқанда бір, бесікте бөленгенде екінші рет ажал тырнағынан аман алып қалған анасы жаратқанға мың да бір шүкірлік етті. Бірақ маңдайына 20 жыл ғана жазылған екен. Өмірінің өлшемін білді ме? Бекзат 15 жасында-ақ өзін ересек сезінді. 2000 жыл. Ғасырлар тоғысында төрткүл дүниенің спортшылары Австралияға ағылды. Жасыл құрлықта жуан жұдырықты жігіттер де жиналды. Тұрсынғали Еділов тізгінін ұстаған бокстан Қазақстан ұлттық құрамасы кіл қазақтардан жасақталды. Сидней шаршы алаңында 7 бірдей қандасымыз өнер көрсетті. Оған дейін де, одан кейін де олимпиада ойындарында мұндай жағдай тіркелген жоқ. Сол жеті боксшының ішіндегі ең жасы Бекзат болатын. Жасөспірімнің арасында 98-ші жылы құрама командаға келді. Ол кезде Қазақстанның чемпионаты болатын Қостанайда. Сол жасөспірімнің арасынан енді белгілі былай көзге көрінген боксшының біреуі болатын. Сол кезде енді жартылай финалда Мазымбаевқа ұтылды Маратқа, ол 54 килограммда. Сонда біз оны енді былай қаласақ көзге түсіп дегенде жасөспірімнің арасынан жартылай финалға бірінші рет ересектер арасында. Сонда ғана бізге қалай айтсақ көзге түсіп уже болашағы бар деген былай боксшы. Сонда біз сезгеміз енді құрамаға кіреді. Құрамада осы 54-57-ге бізге жақсы материал қалай айтсақ осы трек болады деген. Бекзат 4 ұлдың кенжесі еді. Ерке боп өссе де ерте есейді, елгезек болды. Қарым қабілетімен аса ұқыптылығы бала кезінде ақ байқалған. Жаны жібектей жұмсақ, нәзік болатын. Сұлулыққа құмар болды, жаны қызға тән еді оның негізі. Бір гүлдерге, кішкентай күнде садикке ертіп бара жатамын ана жерде. Зауырдың сыртында анау
гүлдер өсіп тұрады ғой, енді егіп қояды көктем уақытта, жа күзде әсіресе әдемі жайнап жаздың күндері тұрады. Сол гүлді көріп иіскеп анау әпер деп кетпейтін, сонда бір екі шақ жасар кезі ғой енді Бекзаттың. Бекзат Түркістан қаласындағы Абай атындағы жалпы орта мектепте оқыды. Бастауыш сыныптарын осы бөлмеде тәмамдаған. Ал мынау Бекзат отырған парта. Бүгінде бұл партаға тек озат оқушылар ғана отырады. Ұстаздардың айтқанын екі етпейтін Бекзат мектепте озат болған. Оған мына тәбілдері дәлел. Іші толған төрттік пен бестік. Алғашқы ұстазы Әсия апай құймақұлақ, алғыр баланың мінезі жұмсақ, әлжуаз болатын. Әрдайым көңілді жүреді. Аздап бұзықтығы да бар еді деп сағына еске алады. Бекзаттың математика сабағынан, сосын ән сабағынан, сосын мына дене шынықтыру сабағын өте жақсы көрдім. Сол өте жақсы көргендіктен оны мен сол дене шынықтыру сабағында көпбасшы сайладым. Бар уақытта оқып та азында ерте келіп оқу құралдарын алдына алып оқып та отыратын еді. Бірақ мынау қимыл қозғалысы да көп еді. Балалармен алысып жаңағы қыздарды жылатуға келгенде ол сондай қимыл қозғалысы сондай өзі бір не еді де сонда қыздар жылап қалады кейде. Апай деп, сонда апай кешіріңізші деп болып ашуланып жылаған деп, апай кешіріңізші деп құшақтап, жаңағыдай анасын деп құшақтап алатын еді. Ол балаға қалай ұрсасың? Мақұл кешірдік, екінші тиме деп жаңағыдай сөйтетін едік та. Енді сол осы спортқа деген қызығушылығының арқасы шығар деймін. Қимыл қозғалыс онда көп тұғын осы орында отыра алмайтынды да жан жақтарына жаңағы жыбырлап, жаңағы оқушыларға тесіп отыратын еді. Сондай қылықтар кейде көз алдынан естіп кетеді. Былай өмірде Бекзат сондай бір ақ көңіл жігіт болған менен рингке шыққанда Бекзат өзгеріп кетеді. Өзінің жаңағы сондай бір көзі шоқтай жанып, өзінше бір басқаша қимылдарды өзі ойлап, өзі тауып жүретін Бекзат. Сидней олимпиадасында қазақ боксшылары айды аспанға шығарды. Жеті жерлесіміз де ширек финалға дейін жетті. Нұржан Кәрімжанов, Данияр Мұңайтпасов, Олжас Оразалиев, Болат Жұмаділев, Мұхтархан Ділдәбеков, Ермахан Ыбырайымов және Бекзат Саттарханов. Ширек финалдық жекпе-жектер әсіресе Мұхтархан мен Бекзатқа тым ауыр соқты. Ауыр салмақтағы алыбымыз Кубаның қара қабланы Алексис Рубалкабамен жұдырықтасса, 57 келідегі Саттарханов Түркияның үкілеп қосқан үміті Рамазан Палианимен шаршалаңға шықты. Үшінші бойы болса да белгілі Рамаз Паляни, Рамазан. Ол енді бұрын Кеңес одағында Кеңес одағының құрама командасында болған жас өте перспективный боксер болған ол кезінде. Оның жаңағы Лавров, главный тренер Лавров, кеңестер ода тарағаннан кейін оны алып Түркияға кеткен. Барып Рамазан Паляни болып содан ол Европа чемпионы болған, әлем чемпионатына қатысқан, жүлдегер болған меніңше. Соған тура келді, енді ол Түркияның ең соңғы үміті болатын Рамаз Паляни. Сол Бекзатқа ең қиын болған бой осы болды, бірақ Бекзат оның атағына, жасына, ішкі нәрсесіне қараған жоқ. Судьялардың да бірлі жарым бұра тартқанына мойынсынбай, ойдағыда сол 12-де 11 қылып Бекзат бір ұпай айырмашылығымен қола медальға жетті. Оның кейінгісін өздеріңіз білесіздер. Жарыстардан келгенде қараймын ғой, енді есіктен кіргеннен бетінен басынан аяғына дейін жүгіртіп шығам, мәйкісін көтеріп қараймын ар жақ бер жағын. Барытпайтын еді ғой, таяқ дармайды Бекзатқа негізі. Көзінің жанында кішкентай ғана бір көгерген дақ тұр, сәл ғана. Ол да кетейін деп қалған, уже уақыт өтті ғой, бір екі үш күн. Қалған денесінде дақ жоқ, бірақ иығының осындай жерінде бір көп күнбе көп дақ тұр екен. Қарап тұрмын, сонда айтады ғой, мама негізі мынау жұдырық кімнің жұдырығы дейді, Рамаз Палянидің жұдырығы дейді, иығында көп күнбе көп жұдырықты айтады да, соны сол дейді, ол дейді, әрбір ұрған уақытысында кәдімгі анау зеңбірек атылғандай көрсеткізеді дейді ғой, енді жұдырығы дәу үлкен жігіт қой енді ол, енді дейді да, сондай сезінесіз дейді, бірақ маған сол жұдырықтар дарымады дейді ғой жаңағыдай, сол бір жұдырығы дарыды, осы соның ескерткіші маған салған деп айтып күлетін. Thank you.
негізі өзі Бекзат өзі бір сондай бір талдарды еккенге, бір папасына көмектескенге өзі жаны құмар бала болатын. Бір күні бір есіктерінің алдына бір шавдалы біреу егіп, ол бір құрап кетіп, солып қалайын деп тұрған шавдалыны, мама, мынау өліп қалайын деп қапты, обал қой, мынаны ап келдім деп, әкепті, балам бұл тірілмейді ғой, бұл өліп қалады, бұл қойш десем, соны қоймай егіп жа шавдалына. Сол шавдалымыз өсіп, екі жылдан кейін, үш жылдан кейін өнімін берді. Енді көрсеңіз дәу-дәу жұдырықтай, үлкен адамның жұдырығындай шабдалы жегеніміз бар, жаңа бітіп. Негізі Бекзат сонда не ексе де өзі тез өсіп, өніп кететін еккен нәрсесінің бәрі. Әкесі Сейілхан 1995 жылдың күзінде қолғанат кенжесін бокс үйірмесіне апарып, жас бапкер Нұрлан Жұмабаевқа табыстайды. Бұл Бекзаттың үлкен спорттағы алғашқы қадамы болады. Аумалы төкпелі заман еді ғой ол тұста. Елдің еңсе түзей алмай тұрған кезі. Табылмайды, үйде екі пар қолғап болатын, ұрлатып алдық, жоғалып қалды. Содан енді кешекті тауып беріңіз мама дейді ғой. Содан бір жылдыз, бір бала боксқа қатысқан, соның бір ескі пешеткісі бар, соны алайық дейді, әкелі ғой дедім. Соны әпкеген ғой, сүйсек ана басы ғана бар, мұның жағының бәрі жыртылып қалған ғой. Содан бір етік сатып алған мен жап жаңа. Мен жұмысқа кетіп қалдым, кешке жақын жұмыстан қайтып келсем. Екі етігімнің басы екі жақта жатыр жаңалдегі. Сөйтсем мен етігімнің қонжын қырқып алғанда жаңа перчаткіге әдемілеп тігіп, пәтінге бауды бізбен өткізіп, жаңа перчатка қып берген ғой Бекзатқа болат деген ағасы. Сөйтіп соны киіп алып, біраз уақыт перчатка жоқ, соныменен тренировка жасағаны бар Бекзаттың. Үлкен қаратал өсіп тұратын енді, ол қартайып қырқып тастадық қой енді. Соны бір күні келсе мына Брюс Лидің киноларын көреді бұлар. Видеодан. Сөйтсек сол кітапты жаңағы бір үлкен томдық кітапты ортасынан бүйтіп бас жағын қалдырып төрт шегемен қадап жаңағы талға ойып талдың ішіне. Соны орам дейді ғой, ойбай осы тесіп шығу керек мынаны мама дейді. Соны не керек, сол жалаңаш қолыменен жаңағы сол үлкен томдық кітапты тесіп шықты ғой, соны қолымен ұрып. Сонда қолдары қанап кететін Бекзаттың. Бекзат бокс үйірмесіне қатысқан балалардың алды болды. Жаттығу кезінде шаршап шалдығуды білмейтін. Уақыт өте бірге жаттығатын балалардың қатары серей бастады. Тренировкадан шығамыз, тренировкада жаттығулар көрсетеді, мысалы иық тік суын алу. Жолшыбай кетіп бара жатсақ, соны қайталап барамыз. Банияға мысалы баратын болсақ, қарын шығарып отырамыз ба? Қарда, қардың ішінде мысалы біздер қарын шығара алмай аузымызды жауып тұратын болсақ, ол сұрада атырболт жасап, разда-разда істеп отырды. Соғынсына таң қалатын. Біз сыртқа шығып, қайттан кірсек, ол біз бірінші кіргеннен отырады ма? Дарқанса біз уже екінші шығып атқаным, біз бірге екінші мәрте шығып сол кезде. Сол кезде ғана бірақ шығып, біздер екінші мәрте өз шығып атқаным. Азында сағат 6-да тұрады, намаз оқиды. Сөйтеді де 6-дан 10 минут өткенде жүгіріп кетіп қалады. Осыдан бір 9 километр бар, мына ауыл бар, сол ауылға жүгіріп барып қайтады ғой. Сонда маған ана сағатын тастап кетеді. Мама, сіз қарап тұрыңыз, мен тура ана дарбазадан қаншада кіреді екенмін дейді, есікке дейді де. Содан жаңағы бір 20 минут өтеді, сонда бір 8:30-дарда үйге кіріп жатады. Кейін-кейін бір 2 минуттап шегеріліп жатады. Сонда тұмшалап киіп алған жаңағының киімін, камсингтің берген. Сонда мынау резиновый қолғап, мына жерін бүйтіп созады ғой, мына жерін. Ана жеңнен
тер деген енді нағысаң шмектеп ағады ғой, қазір сол сияқты төгіліп атыр жерге. Жастар арасындағы елішілік жарыстарда топ жарып, жақсы қырынан танылған талантты боксшыға көз салғандар көбейе түсті. Алғашқы бапкерінің ақ батасын алған Бекзат Шымкенттегі спорт интернатына ауысады. Онда білікті бапкер Анатолий Визирякиннің қол астында жаттығады. Осы сәттен бастап ауыр да қиын жаттығулар мен жеңісті күндер басталады. Тұңғыш алған жүлдесі осы болатын. 95-ші жылы Түркістанда Ауғанстан соғысының бір қайтыс болған жігіттің жүлдесінде болған. Сонда осы 95 деген ең бірінші жүлдесі осы. Бұл қыш құмыра мен олимпиада алтынының арасы бар болғаны 5 жыл. Өмірінің жартысын спорт қарнап, 4 жылдықтың басты додасына жолы түспеген таланттар қаншама. Ондай мығым боксшылар Бекзаттың да салмағында болды. Жаңыз өзім қайтып келедім Испаниядан, Мадрид пе дақыр, сол Мадридтен ұшам, жаңыз өзім қайтам деді. Не болды олам, сен чемпионат Мираға кетіп бартқан жоқ едің деді. Жоқ, мен орнына Бақтияр Тілеген талып кетті, мен жаңыз өзім қайтайын деп тұрым деді. Сосын өте қатты қапа болған екен. Үйге келді дағы, келе салысы мен Бішкекке кетті жалғыз. Бішкекте 3-ші Орта Азия чемпионаты болып жатқан бокста. Содан барттағы соған қатысып 1-ші орын алып келді. Ар жақтан Бақтияр Тілеген барып ұтылып қалды әлем чемпионатынан. Сонан кейін осы сборныйдың бапкерлері келісіп, бұл қалай қыламыз Ташкенттегі Азия чемпионатында Бекзат апарамыз ба, жоқ опытный Бақтиярды апарамыз ба, олардың кейінгі жетістіктерін есептеп деп көреді ғой енді. Сонда енді Бекзаттікі дұрыс сияқты болған шығар, Бекзат тәуекел салып көрейік деп Ташкенге Бекзатты алып барған. Негізі Бекзаттың салмағында жақсы жігіттер болды, өте керемет. Бақтияр Тілегенов та қандай керемет боксшы болатын. Бекзаттың өзі бойы бойшаң жігіт еді, менен қанша бір 12 сантиметрдей биіктігі бар еді, сол жағынан маған кішкене ыңғайсыздау болған. Ол бірінші кездері кездескен кезде мен онымен жаңағыдай жақын ближний бой дейді ғой, ближний бойға кіріп кетіп солай істейтін. Да кейін ол уже ол да қалай айтсам, маған да уже дайындалған шығар, қарсылас ретінде уже кейін уже ближний бойға жақындау кішкене қиындыққа түсе бастады. Уже жаққа жарысқа барып келген кезде ол Бекзат өзі менен сұрайды, жаңағы Рикардо Хуарес жақсы ма, жаңағы итак тайландец бар еді ол кезде олимпиада чемпионы, сол 96 жыл, сол жақсы ма деп уже ол соларды салыстырып, соларға уже настроиться етіп жүретін, іштей дайындалып, соларға дайындалып жүрді. И енді маған енді Бекзатқа ешқандай да нем жоқ, қайта Бекзат егер де барып орын алмаса, онда айтар едім мен барғанда мүмкін. Енді барып алтын алып келгеннен кейін қазақтың туын көтерген намысым, мен қайта қуандым. Өйткені мысалға мен өзім қарсыласым жаңағы Галиб Жафаров болды, кім Бекзат Сатырханов болды. Екеуі де жаңағы қарсыластарым, біреуі әлем чемпионы болды, біреуі олимпиада ойындарын ұтып жатыр. Қазір мен барсам сол кезде сейде мүмкін мен орын ала алмай қайтар ма едім. Ешқандай да не жоқ, қайта өте қатты қуандым біздің туын көтерілгеніне. Жалпы спортшы біткеннің бәрі көп уақытын үйден жырақта өткізеді. Ел кезіп оқу жаттығу жиындары мен жарыстарға қатысады. Бекзатта бір жолата боксқа бет қойғаннан кейін турнир арасындағы үзілістерде ғана ауылына ат ізін салады. Бекзат негізі бос уақытысы өте аз болды ғой Бекзаттың. Ол енді бос уақытысында домбыра тартатын, домбыраға қосылып ән айтады, гитара тартатын, жаңағы баянда тарта беретін, негізі бәрі болатын біздің үйде. Сол тартып отырып, кейін енді гитараға қосылып көбірек айтып жүретін өлеңдерді. Мейрамдардың бір күнінде де үйде болған емес ол. Сол 98-ші жыл деп айтайын, енді Аргентинада әлем чемпионаты болып жастар арасында содан келгенде, сол жылы ғана жаңа жылда үйде тойлады балдарыменен, достарыменен. Одан кейінгі уақыттың ешқайсысында сол үйде болған жоқ ол бала. Бәр уақытта сыртта болады. Соны 8 март болып жатады, менің туылған күнім болып жатады. Сол уақытта айтатыны ғой, мама деп телефонға соғып тұрады. Туылған күні 8 мартыңыз құтты болсын,
деп тілек айтады, жа сөйтіп барып, бір құшақ роза сізге жіберіп жатырмын дейді, жа деп күледі сөйтіп өз ар жағынан. Жеңілуді кімнің жаны қалайды дейсіз? Олимпиадаға дейін көптеген халықаралық жарыстар мен құрлықтық сынға қатысқан Бекзат сәтсіз жекпе-жектерінен үнемі сабақ алып, келесі жарыста содан міндетті түрде қорытынды шығаратын. Төрешілердің бұра тартқан кездері де аз болған жоқ. Сондай шақтарда еңсесі түсіп, қалайда есе қайтаруға сығатын. Жекпе-жек барысында алған жарақаты жанына батса да, соңына дейін жұдырықтасатын сәттері де болды. Францияға барады, Түркияға барады, Испанияға барады, сөйтіп бір қатар елдерді аралаулары керек болатын. Содан Түркияда қолын сындырып алған бұл. Енді қолы сынған, кәдімгідей осы жерден сынған, енді қақ бөлініп кеткен мына сүйектер қақ бөлініп кеткен ғой. Екі сүйек қатарынан. Содан енді ана жерде жеңілгеннің бәрін елге қайтарып жатыр ғой, енді жеңгендері қалып қалғандарын. Содан бұл қайтпайын деген ғой. Мен қайтпайым, осы сынық қолыменен неге түсем деп, жаңа ринге шығам деген ғой. Сөйтіп Испанияға барып, сол сынған қолыменен ойнаған, сон келгеннен кейін айтады ғой жаңағы, келгенде біз қайтадан оны рингенге түсірдік қой, сөйтіп қайтадан ана қолы уже ашылып кеткен ғой. Да, ол екі сүйек ашылып тұр ғой, осындай арасы ашылып кеткен. Соны осы жерден емдетіп, үш аптада қол орнына келді сол баланың. Үш аптада содан ойлағанбыз біз, лицензияға бармай қаладым екен, қайтар екен, Бекзатты. Жоқ. Олимпиадаға аттанар алдында бозбала Бекзаттан ешкім де жүлде күтпегені жасырын емес. Олимп төрінен қол бұлғайтыны Бекзаттың өзіне ғана аян еді. Бұл жайында көрген сүт туралы ешкімге тіс жармады. Алдымен түркілердің астанасы Түркістаннан қалың жанкүйері шығарып салған. Сосын Шымкент арқылы Қарағандыға аттанбақ болды. 4 август күні біз Шымкенттен папас екеуміз шығарып салдық пойызға. Ауылдан бәрі енді қоштасып қалды ғой, осы жерде қоштасып қалды. Біз папас екеуміз вокзалға бардық, тұрмыз сол жерде. Мұхтархандар шығып жатыр, енді ол жас шығып жатыр ғой, енді бәрі Шымкенттің балалары. Адамдар көп, әр вокзалдан шығарып салып жатыр, біз папасы екеуміз тұрмыз ана жерден демей. Сөйтіп тұрғанда ол жастың папасымен доспын деді ма, или сол кісімен бірге істеген ба, бір кісі келді Бекзатқа. Сөйтіп Бекзаттың қолын алды, бізбен амандасты да Бекзатқа келіп. Бекзат, мен таңғалдым сонда. Бекзат, сен бір кетіп бара жатқан жұмбақсың деді. Бірақ соның шешуін өзің шешіп келесің деді, мен соған сенім деді. Сөйтті да Бекзаттың қолын алды да ол кісі кетіп қалды. Сосын мен таң қалдым, не айтып кетті ол кісі деп. Сосын Бекзатқа, Бекзат, не айтып кетті ол кісі деп. Мама, менің олимпиада чемпионы болып келуіме осы кісі ғана сеніп тұрған сияқты деді, Құдай ай тоба. Дедім да күліп, сонымен Бекзат шығарып салдық қой. Қарағандыда бір ай бойы командамен бірге соңғы дайындықтарын пысықтаған соң Алматы арқылы жасыл құрлыққа жол тартты. Есімнен кетпейді, 4 сентябрь күні кешке жақын Алматыдан ұшайын деп тұр. Сағат 9-дар шамасы звондайды үйге. Мама бізді ешкімге жолықтырмайды, ағаларым келген екен, ешқайсына жолыққаным жоқ, қапа болмасын деді. Бірақ мама алтын медалды Құдай қаласа алып келемін дейді ғой. Сіз тыңдаңыз, мен түс көрдім дейді. Алтын медал менікі дейді. Бабам келіп менің мойныма алтын медалды салып кетті дейді. Сіз азында мешітке барыңыз. Сөйтіңіздағыны папама 7 рет ана қазанда айналып дұға жататыңыз. Үйге келіңіздағыны 7 адамға садақа беріңіз да Құдайдан тілеп отыра беріңіз. Еш нәрсе ойламай ақ қойыңыз, алтын медалды мен алып келемін деді ғой. Тура 4 сентябрь күні кешке сағат 9-да шайын деп тұр. Балам сөйтіп звондайды. Сидней шаршы алаңында әйгілі түрік боксшысын ұтқан соң кемінде қола жүлде қолда еді. Алайда алтынсыз қайтпауға бел буған Бекзат жартылай финалда мароккалық Тахар Тамсаманиді еркін ұтып, финалда америкалық Рикардо Хуареске де еш мүмкіндік қалдырмай алтыннан алқа тағылды.
бұл жеңістің жөні бөлек еді. Қазақ боксшылар арасынан олимп шыңын бағындырған тұңғыш боксшы атанды. Көлгөсір қуаныш ұзаққа созылмады. Арада сынаптай сырғып, бірнеше ай өткенде Бекзат Саттарханов жаңа ғасырға санаулы минуттар қалғанда жұмбақ күйде жол апатынан бақилық болды. Құрсағында бір, бесікте жатқанда екінші рет ажалдан араша алып қалған анасы, ажал құрығы үшінші рет келгенде Бекзатынан бір жола айырылды. Мен өз басым сезбедім, ол да сездірмеді. Негізі ол мен өліп қалам деп ойламады ғой деп ойлаймын мен. Сездірмеді. Артынан түнде сол сағат біздерге сол бір жарымдарда келді. Сесек сол 12-ге 20 минут қалғанда болыпты ғой енді. Содан бірге 20 минут қалғанда хабар келді. Сөйтіп Шымкентке неменеге ап кетейін деп атыр, экспертизаға деп. Сосын менің сұрағым, енді кім кінәлі екен оған дедім. Сөйтіп едім, ешкім кінәлі емес сияқты, Бекзаттың өзі сияқты деді. Сосын қасында екі бала кетті ғой енді. Сосын ойладым, біреудің обалына қалды ма екен енді өзі болса деп. Ойлаймыз ғой енді біздің мұсылман, қасындағы балаларға не болды дедім. Аман ба екен дедім. Ей, ол екеуі аман, ешнәрсе де болмаған деді ғой. Соныменен аман болса болыпты, онда еш жаққа бармайды, Бекзатты ауылға кетемін деп. Экспертизаға да бермедім, өзім барып Темірланнан баланды алып қайттым. Бірақ ең бір өкініштісі сол, үш айдан кейін, 90 күннен кейін дүниеден өтіп кеткені өзіңіз өртеді. Осы уақытқа шейін бүкіл қазақ халқына қайысты рахмет. Сол үш ай бұрын бізбен бірге қуанған ел, халық үш айдан кейін бізбен бірге жылады десек болады. Көзден тайса да, көңілден кетпек емес. Одан берде талай уақыт өтті. Бокстан, Қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы марқұм Бекзат Саттархановтың есімі халық жадынан өшкен жоқ. Ғасырлар тоғысында Сидней шаршалаңын шайқалтқан алтын асықтай ұлдың жүріп өткен жолы барша жас буынға үлгі. Шымкенттегі Бекзат Саттарханов тәлім алған спорттағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернат пен Түркістандағы шағын аудандардың біріне даңқты боксшының есімі берілген. Жыл сайын өзінің туған өлкесінде еске алу турнир өтеді. Бүгінде Бекзатқа арнап, арнайы мұражай ашсақ та, халық қаһарманы деген атақ беріп, ұлтына ұлы қуаныш сыйлаған ұлдың атын қалай ұлықтасақ та жарасар еді. Бекзаттың заттарын бердім, 4-5 музейге бердім, бөліп-бөліп бірталай заттарын бердім. Содан бір қай күні бір музейден бір кісілер келді маған, сондай қапа болдым, онда қапалығым бітті ғой маған келіп. Біз алайық Бекзаттың заттарының бәрін, деді. Сосын қош енді қалай етіп аласыздар демейім ба енді мен енді. Сөйтсем маған, сіз соның бағасын құндап, әр затының бағасын айтыңыз, біз сатып аламыз, деді маған.
Сосын мен отырып, көзіме жас алып айттым. Үлкен ересектеу кісі екен, сіз кешіріңіз дедім. Бекзаттың ұстап кеткен 15 теңгелік ручкасы дедім, қолынан жазған ручкасын дедім. Мен миллиондаған теңгеге айырбастамайым дедім. Бекзаттың 10 теңгелік дүниесі құны жоқ оның дедім. 10 теңгелік затының құны жоқ дедім. Сіз менен өтіп сұрамаңыз дедім. Кешіріңіз мен дедім. Менен алып Бекзаттың затын қояйықшы біз Бекзаттың атына соған ұлайықты жігіт қой осы бала. Ел халық көрсін, өзінен кейінгі ұрпақтарына үлгі ғой бұл. Сол жастар көрсін деп, алам деп, егелік етем деген адам болатын болса, мен Бекзаттың заты бір музейлік заты бар Бекзаттың дедім. Бөлек-бөлек етіп қойса дедім де, мен берер едім дедім. Менің де жасым келе жатыр, мен де бір жерге аманат етіп өткізгім келеді Бекзаттың дүниелерін. Саттархановтар әулетінде кіші Бекзаттың барын көп жұрт білмесе керек. Кенже ұлынан айырылған соң Сейілханаға немерелерінің біріне азан шақырып Бекзат есімін қояды. Сол Бекзат бүгінде ер жетіп қалды. Болашақта ағасының жолын қуып жеңісін жалғасам дейді. Менің Бекзат ағам 15 жасында боксқа қатысқан. Мен де сол Бекзат ағам сияқты олимпиада чемпион болғым келеді. Қазір жасың нешеде? Қазір жасым 11-де. 11-де? 15 жасында мен де боксқа қатысқан. Сидней олимпиадасының тарих қойнауына кеткеніне де көп жыл өтті. Көзінде от ойнаған Бекзаттың 20 жастағы жарқын бейнесі қалың елі қазағының әлі күнге көз алдында.